Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы рәміздер туралы білім сайысы. Ребята, мы с вами продолжим тему государственные символы Казахстана. Давайте познакомимся с новыми словами и запишем их в словарную тетрадь. Жаңа сөздер: қыран, орел, барыс, барс, тұлпар, конь, қастерлеу, ценить, тіршілік етеді, обитает. Қайталайық: қыран, барыс, тұлпар, қастерлеу, тіршілік етеді. Жарайсыңдар, балалар. Теперь давайте вспомним, что такое мемлекеттік рәміздер. Ребята, как переводится это словосочетание? Мемлекеттік рәміздер переводится государственные символы. И что же относится к государственным символам? Бұл елтаңба, ту және әнұран жатады екен. Ребята, запомните, елтаңба, ту, әнұран бұл мемлекеттік рәміздер. Жақсы. А теперь давайте вспомним, какое же правило мы с вами проходили на прошлом уроке. Правильно, мы с вами проходили окончание множественного числа. Ларлер, дардер, тар, тер. Да? Ребята, чтобы закрепить наши знания, давайте выполним задание. 5-ші тапсырма, 14-ші бет. Сөздерге қосымша жалғап жаз. Нужно будет к этим словам добавить окончание множественного числа и записать его в рабочую тетрадь. Жақсы. Әрі қарай. Теперь, ребята, давайте поговорим о государственных символах нашей страны. Знали ли вы, что 4 июня считается днем государственных символов? Я думаю, вы все об этом знали, да? Теперь, ребята, давайте прочитаем этот текст вместе. 1992 жылы 4 маусымда мемлекеттік рәміздер бекітіліп, мемлекетіміздің туы, елтаңбасы, әнұраны бекітілді. Содан бері жыл сайын 4 маусым Қазақстан Республикасында мемлекеттік рәміздер күні ретінде мерекеленеді. Мемлекеттік рәміздер бұл кез келген мемлекеттің егемендігі мен біртұтастығын бейнелейтін оның ажырасыз атрибуттарының бірі. Мемлекеттік рәміздерді қадірлеу тәуелсіз Қазақстанның әрбір азаматының қасиетті борышы. Мемлекеттік рәміздерді қорлауға қатаң тыйым салынған. Теперь давайте прочитаем перевод. 4 июня 1992 года были утверждены государственные символы, флаг, герб и гимн нашей страны. С тех пор 4 июня ежегодно отмечается в Республике Казахстан как День государственных символов. Государственные символы – один из неотъемлемых атрибутов любого государства, отражающий его суверенитет и единство. Уважение к государственным символам – священный долг каждого гражданина независимого Казахстана. Категорически запрещено оскорблять и портить государственные символы. Жақсы, балалар, жарайсыңдар. Енді, теперь, ребята, я хочу вас познакомить авторами наших государственных символов. Обратите внимание на этого человека. Бұл Шәкен Ниязбеков, суретші, Қазақстанның мемлекеттік туының авторы. Этот художник Шәкен Ниязбеков автор государственного флага. Қазақстан Республикасының елтаңбасының авторы Жандарбек Мәлібеков және Шотаман Уәлиханов. Жандарбек Мәлібеков и Шотаман Уәлиханов авторы
государственного герба. Ал Қазақстан Республикасылық мемлекеттік әнұран авторлары Шәмші Қалдаяқов, Жұмекен Нәжмеденов және Нұрсұлтан Назарбаев. Авторы государственного гимна Шәмші Қалдаяқов, Жұмекен Нәжмеденов и Нұрсұлтан Назарбаев. Жақсы балалар. Енді балалар, біз білеміз, әнұранды салтанатты түрде оң қолымызды жүрекке қойып орындау керек. Ребята, вы все знаете, что гимн нужно исполнять торжественно, как показано на картинке, положив правую руку на сердце. Да? Так давайте, ребята, исполним наш государственный гимн вместе с вами. Орнымыздан тұрамыз, қолымызды жүрекке қоямыз, бастаймыз. Алтын күн аспаны, алтынмен даласы, ерліктің дастаны, еліңе қалашы, ежелден ердеген далқамыз шақты ғой, намысын бермеген қазағым атты ғой. Жақсы балалар, жарайсыңдар. Ребята, вам нужно будет дома выучить государственный гимн Республики Казахстан. Ал енді сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.